Сарбаздар сап түзеді. Механикаландырылған бригаданың саптық алаңында жауынгерлік тумен қоштасу үшін 130-дан астам сарбаз жиналды. Бұл күні саптық алаңында жас әскерлер ғана емес, кәсіби дағдыларға ие болған сарбаздар сапта тұрды. Оларға сәт сапар тілеп, бригаданың әскери қызметшілері мен қарулы күштердің ардагерлері бас қосты. Ең үздік әскери қызметкерлерге алғыс хаттар мен грамоталар табысталды. Отан қорғау борышын өтеушілерге бөлім командирі бригада тарихындағы елеулі сәттерден естелік айтты. Отанға қызмет етудің үлгісі болып табылатын жүздеген сарбаз, сержант, офицерлер мен генералдардың тағдырлары туралы тағылымды ойын ортаға салды. Сіздер отан қорғау эстафетасын өздеріңізден кейін келген жас сарбаздарға қалдырасыздар. Естеріңізде болсын, біздің қоғамның болашағы сіздердің қолдарыңызда. Құрметті сарбаздар, конституциялық борыштарыңызды абыроймен орындағандарыңыз үшін бригада жеке құрамының атынан және өз атынан алғыс айтамын. Салтанатты рәсім оның қатаңдығы мен ұстамдылығына қарамастан қатысушылардың ешқайсысын бейжай қалдырмады. Осы бригаданың қатардағы жауынгерлері мен эфрейторлары үшін өмірдегі маңызды кезең өтті. Мерзімді қызмет аяқталды. Осы уақыт ішінде бір сапта тұрып басымыздан сан түрлі оқиғаларды өткердік. Осы оқиғалардың ең ірісі қаңтар оқиғасынан біз бригада жеке құрамының ержүректілігін, олардың қабылдаған антына адалдығын аңғардық. Ел басына күн туғанда барын тәуекелге тігетін сіздердей азаматтар көп болсын. Мотоатқыш батальон сарбаздарының атынан сіздерге көп алғыс айтамын. Жауынгерлік дайындықта және қызметтік міндетті мінсіз орындағандарға жауынгерлік ту жанында суретке түсу құқығы берілді. Салтанатты қоштасу рәсімі бөлімнің және құрамның салтанатты шеруімен аяқталды. Құсынат Қалмырзағызы, Бауыржан Рүстембек, жаңалықтар.